оған сұрап жатқан ешкім жоқ. Неге ол менімен байланыстырылады? Ол жерде мен сенің өкілің болған жоқ. Ол жерде Мұқан Ахмедияровтың өзінің қолдайтын жария қоғамдық бірлестігінің өкілдері отырмайды. Неге олар акт толтырмайды? Неге сол 19 күн мәселе көтермейді оны? Неге? Біз мысалы үшін өзіміздің тарапымыздан қандай заңбұзушылық болды, сол мезетінде біз жазып отырмыз. Мынау терризбиркомның басшысы айтқан ең көп обращение жасаған менің сайлау алды штабым екен. Абзал Құспан депутат үшін кетеді. Мен заңның қолданушысымын. Мен тек қана бір университетті бітірдім. Заң саласында бір ғана салада қызмет етіп келе жатырмын. Заң саласында осы оспадар заңдардың зардабын мен сияқты былай сезінген адам аз шығар деп ойлаймын. Сол себепті осы заңдарды түзету үшін ғана келдім. Ешқандай бір саяси басқалай популизммен айналысу үшін емес. Жалпы заң саласы ол популизмді көтермейді, нақтылықты қажет етеді. Өрескел оспадар заңдар өте көп. Және мен сайлау алды бағдарлама тек қана осыған құрылған. Жақсы, отбасыңызды көшірдіңіз бе? Сайлау Жоқ. Мен олай ерте шақырту болады деп ойлаған жоқ. Жұмыс бабымен оңтүстік облыстарда жүрдім. Мен Шымкенттен ұшып келіп отырмын кеше. Абзал мырза, қаңтарда оқ атқан, оқ атуға бұйрық берген азаматтарды жауапқа тарту, яғни осы талапты мәжілісте көтересіз бе енді? Мен мәжілісте бір емес екі мәрте көтергем, аманат комиссиясының төрағасы ретінде. Депутат ретінде бұл мәселе әрине мен назарымнан тыс қалмайды. Оның үстіне мен өзім құрған аманат комиссиясы Алматы қаласында әлі күнге дейін жұмыс жасап жатыр. Өзім орныма заңгер азаматтарды қалдырып кеттім, белгілі заңгерлерді. Сонымен олармен міндетті түрде тығыз қарым-қатынаста жұмыс жасайтын боламын. Енді оқ атуға бұйрық берген азаматтар жауапқа тартылмай қалады деген бір қоғамда пікір бар да, Тоқаевтан бастап. Бұл мәселені мен барлық жерде ашық айтып жүрмін. Кез келген мемлекетте, кез келген елде шындық қашан ашылады деген сұрақ айтылған кезде мен айтып жүрмін. Ешбір билік өзіне қатысты шындықты таяу арада аша қоймайды өз билікте отырған кезде. Оған бізден мен онымен келісіңіздер деп жатқан жоқ. Мен просто констатирую факт. Сондықтан қазіргі таңда ол зерттеу жұмыстары жалғасу керек. Бірінші кезекте барлық тергеу сот жұмыстарының аяқталу керек, сот үкімдері шығу керек. Ал бізде үкімдер әлі, сот істері әлі біткен жоқ. Мысалы үшін Жабай Арман деп аталатын енді лақап есімі, соның тобына қатысты қылмыстық әлі сотқа жөнелтілген жоқ. Сондықтан таяу арада биыл келесі жылы барлық шындық ашылып, барлық кінәлі адамдардың аттары аталып, түстері жауапкершілік тартылады деп мен есептемеймін. Ол мен шындықты айтып отырмын, ұнаса да ұнамаса да. Жақсы, рахмет.